Құрметті әріптестер, 28 сәуір дүниежүзілік еңбекті қорғау күні. Еңбекті қорғау самұрық-қазына тобы үшін басым бағыттардың бірі. Соңғы 8 жылда біз өндірістік жарақаттар санын 57%-ға, яғни 165-тен 71-ге дейін азайттық. Басты мақсат өндірістегі жарақат санын нөлдік деңгейге жеткізу. В текущем году Международная организация труда сделала акцент на благоприятной психологической рабочей среде, как пути к процветанию компании. Сегодня безопасность не только технологии, инструкции и средства защиты. Это также атмосфера доверия, уважения и открытого диалога в коллективах. Чтобы можно было открыто сказать о проблеме, остановить опасную ситуацию и не бояться за это последствий. Именно такая уважительная и поддерживающая атмосфера – основа настоящей культуры безопасности. И здесь многое зависит от руководителей, от их отношения к людям, внимания и личного примера. Важно держать эти вопросы в постоянном фокусе, не оставлять без внимания сигналы сотрудников и любые риски. Біз бірлесіп, тиімді, қауіпсіз және заманауи жұмыс ортасын қалыптастырамыз деп сенемін. Құрметті әріптестер, еңбекті қорғау күні құтты болсын. Өзімізді және бір-бірімізді қорғайық, аман-есен болайық.